Шымкент қаласында карантиндік шектеу шаралары 6 шілдеге дейін ұзартылды. Қаладағы мемлекеттік мекеме қызметкерлері мен кәсіпорын жұмысшыларының 80% онлайн режимде жұмыс істеуге көшті. Сондай-ақ мегаполисте қоғамдық көлік қызметі таңғы сағат 7-ден 11-ге дейін, кешке 5-тен 8-ге дейін ғана жүреді. Ал осы аптаның демалыс күндерінен бастап ойын-сауық орталықтары, базарлар, спорттық нысандар және сауда үйлерінің жұмысын тоқтату туралы шешім қабылданды. Сонымен қатар ауласында отыратын ашық алаңқайы жоқ қоғамдық тамақтану орындары да жабылды. Бүгінде аймақта індет жұқтырғандар саны 1863-ке жетті. Халыққа қызмет көрсету орталығының, жұмыспен қамту орталығының жұмыстары, шектеулер қойылып, ол жерде таңғы сағат 8-ден 12:00-ге дейін ғана халыққа қызмет көрсететін болады. Бұның өзінде де онлайн көрсетілмейтін қызметтің түрлері бойынша ғана.